Грузияда қорғаныс министрі қызметмен қош айтысқаннан кейін іле шала сыртқы істер министрі Майя Панджинкидзе отставкаға кетті. Портфелін тапсырған екі шенеунікте батысшыл саясаткерлер. Олардың сөзінше, қазір Грузияның НАТО-ға және Еуропа одағына өту бағытына қауіп төніп тұр. Алайда премьер-министр Иракли Гарибашвилидің мәлімдеуінше, елдің Еуропа еуроатлантикалық ұстанымы үкіметтің емес, халықтың таңдауы. Сондықтан экс-министрлердің мұндай мәлімдемелері жауапсыздыққа жатады. Кейбір бақылаушыларының пікірінше, негізгі посттардағы министрлердің орнынан кетуі биліктегі коалицияның парламенттегі ықпалын әлсіретіп, Грузияны саяси дағдарысқа ұрындыруы мүмкін.